Алматы облысының Нарынқол өңірі картоп өндірісін қолға алуға өте қолайлы аймақ. Таулы жер болса да, қазірдің өзінде бұл жақта 2000-нан астам гектар жерге картоп өсірілуде. Саланың тиімді екеніне көз жеткізген голландиялық инвесторларда қаржы құюға даяр. Алдағы уақытта Нарынқол картобынан түрлі тамақ өнімдерін шығармақ ниетте. Көгөніс өсіруші шаруаларға жергілікті билікте қаржылай қолдау көрсетіп жатыр. Өңірдегі тілшіміз Қуаныш Қанатұлы әңгімелейді. Өркен шаруа қожалығы негізінен картоп тұқымын өндірумен айналысады. Былтыр 200 гектар алқаптан 5000 тонна өнім алды. Қазір көктемгі егіс науқанына дайындалып, тұқым іріктеуге кірісті. Шаруашылық маңайдағы және облыстың өзге аудандарын жоғары сұрыпты картоп тұқымымен қамтып келеді. Нарынқол өңіріне өнімділігі мол, шетелдік картоп та жерсіндірілген. Шетелдің тұқымы біздің тұқыммен салыстырғанда өнімділігі өте жоғары. 40 тонна, 45 тоннаға шейін шетелдің сорттары береді. Біздің Қазақстанның өзіміз өндіріп жатқан элиталық тұқым 27-28 тоннадан асып жатқан жоқ. Биыл облыстан картоп шаруашылығын дамытуға 240 миллион теңге қаржы бөлінді. Ауданда сервистік дайындау орталықтары құрылып, заманауи техникамен жабдықталатын болды. Сондай ақ картоп өндірісіне Голландиядан инвесторларда қызығушылық танытуда. Голландық тәжірибелі компания келіп, осы жерде келісімшарттарға отырып, оның арқасында 7000 тонна таза тұқым осы басқа елдерге шығару осы жерде ғана тұқым шаруашылығымен ғана айланысуға ниет білдіріп жатыр. Және осының аясында Леуданда ашылатын өздерінің өндіріс орындарына фри шығарып, чипси шығарып, экспорттауға және өзі ішкі саудамызға, айланымызға қажеттіліктің бәрін жабамын деген ойдамыз. Топырағы құнарлы, Нарынқол жері көкөністі де дәнді дақылды да өсіруге қолайлы. Сондықтан ауыспалы егістік технологиясын сақтай отырып, өзге де ауыл шаруашылық дақылдарын игеру көзделген. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалин, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.